Қария өз отбасын өлтірген адамдардан кек ала бастайды. Бүгін назарларыңызға өте қызық триллер жанрындағы кореялық фильмді ұсынамын. Бас кейіпкер ол үлкен кісі, қария деменция ауруына дертіне шалдыққан. Ол бұрынғы әскери азамат. Бұрынғы отбасы есіне түседі, өйткені Жапон басқыншылығы кезінде оның отбасы мерт болады. Сол көптеген жылдар өткесін мінекей қария болғаннан кейін дәл соған отбасын өлтірген адамдарға қатысы бар адамдардан кек ала бастайды. Оларды бірінен соң бірі өлтіре бастайды. Оның жанында ешқандай кінәсі жоқ жас жігіт жүреді. Әрине полиция бұл қариядан емес, осы жас жігіттен күдіктенеді. Ол басты күдіктіге айналады. Жас жігіт енді өзінің кінәсіздігін дәлелдеу үшін, сондай-ақ бұл қарияның кегін тоқтату үшін қариямен бірге жүреді. Енді бұл қария барлығын өлтіреді, 4 адам, соңғы 5-ші адам қалады. Ол қолына келе ме, жоқ па, оны «Помни» деп аталатын фильмнен көре аласыздар.